Аймақ жаңалықтарына ойыссақ, Кастин компаниясы өңірде түрлі әлеуметтік жобаларға қолдау көрсетіп келеді. Аймақтың дамуына әрдайым атсалысып, қайырымдылық шараларын жиі өткізеді. Мәселен, биыл Серебрянск қаласындағы ауруханаға өндіріс орны медициналық жаңа жабдықты сыйға тартты. Осы уақытқа дейін тұрғындар қарапайым тексеруден өту үшін Өскеменге ағылатын. Серебрянск қалалық ауруханасы жаңа жабдықпен толықты. Өңірдегі ең ірі металлургиялық компания медициналық жабдықты алу үшін 90 миллион теңге бөлген. Жабдықта құралдарды зарарсыздандыруға арналған автоклав, төсек орын мен киімдерді өңдеуге арналған дезинфекциялық камера, ұрықтың жағдайын бағалауға мүмкіндік беретін бірнеше арнайы аппарат бар. У нас вот долгие годы. Бізде осы уақытқа дейін ультрадыбыстық аппарат, холтер, смарт құралы, жүкті әйелдерге арналған кардиотопография, кювез болған жоқ. Биылғы міне Кассингтің көмегімен осы аппараттарды алдық. Бұрын біз науқастарды Өскеменге жібердік, немесе дәрігерлерді арнайы осында шақыртатынбыз. Енді ультрадыбыстық зерттеу жүргізу мүмкіндігі өзімізде бар. Бұл жақсы сараптамалық аппарат. Жаңа жабдыққа мекеменің мамандары жоғары баға берді. Дәрігерлерге ең керегі ультрадыбыстық зерттеуге арналған диагностикалық жүйе. Ол әдеттегі ультрадыбыстық аппараттан қарағанда жоғары сурет сапасымен және кеңейтілген мүмкіндіктерімен ерекшеленеді. Медициналық жабдықтардан бөлек Кассин компаниясы мамандардың біліктілігін арттыру курстары кезінде де демеушілік көмек көрсетеміз деп отыр. Город не самый большой в Восточном Казахстане. Серебрянск областағы шағын қалалардың бірі. Осы уақытқа дейін тұрғындар сапалы медициналық қызметке қол жеткізе алмады. Кейін шағын білдірді. Сондықтан біз жергілікті халықтың игілігі үшін заманауи жаңа жабдықты сатып алуға көмектестік. Біз жас мамандарға да қолдау көрсеткіміз келеді. Біздің компания осындай шағын қалаларға жастарды тартып, оларға да барынша жағдай жасауға тырысады. Өткен жылы да Кассин компаниясы Серебрянск қалалық ауруханасына көмек көрсеткен. Компанияның арқасында медициналық мекемеде орналасқан инфекциялық стационардың шатырын жаңартып, терезелерді алмастырған болатын. Ардана Серікқызы, Досжан Мұхамедқали, Алия Сембинова, Александр Каримов, Алтай ақпарат.